12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бір күн бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Жаннұр Әшір. Бүгін біз бағдарламамызда би өнері туралы айтатын боламыз. Серік Сариев 1979 жылы 15 қыркүйекте Маңғыстау облысында дүниеге келген. Маңғыстау өнер колледжінің хореография бөлімінде би ұжымының жетекшісі мамандығында білім алған. Шығармашылық еңбек жолын Ақтаудағы әнші Гүлнар Бейсенбиеваның шоу тобынан бастаған. 1997 жылы Жорға би тобының негізін қалаған. 2000 жылдан бастап Абай атындағы мәдени демалыс кешенінде би тобына жетекшілік етеді. Жорға би ұжымы Ресей, Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан, Түркменстан, Македония, Чехия, Армения, Оңтүстік Корея, Испания сынды елдерде өткен ауқымды халықаралық байқаулар мен жобаларда үздік атанып, қазақ би өнерінің дамуына үлес қосып келеді. Серік Сариев облыстық жастар сыйлығымен, Қазақстан Республикасы президентінің құрмет грамотасымен, шапағат медалімен, Түрксойдың Шыңғыс Айтматов алтын медалімен марапатталған. Қазақстан Республикасы мәдениет саласы үздігі. Мынау менің кабинетім. Кішкентай шағын кабинет болса да, осы жерде қаншама халықаралық даже деңгейдегі жобалар дүниеге келген. Мен үшін бұл менің кішкентай әлемім. Бұл жерде менің барлық маған ыстық, менің жұмысыма керекті, или болмаса маған жаңа сіз айтқандай шабыт беретін сондай дүниелердің барлығы осы жерде орналасқан. Осы жерде мен өзімді не Серік Сариев, а просто жай Серік сезінемін. И мен қиялыма шексіздік, барлық мүмкіндік осы жерде. Ал Серік Мырза, осы сіздің кабинетіңізде, осы шағынған әлеміңізде сіз үшін өте бағалы заттар қандай? Мен енді бағалы деп бөліп жармаймын, өйткені әрқайсысы өзінің энергиясы бар, әрқайсысы әрқалай келді. Біреу жаңағы сыйға тартты, біреу мен өзім іздеп таптым деген сияқты. Мысалға қазір мына жердегі дүниелерден ең мысалға мен мақтан тұтатын Зарема персонажы, бұл менің өзімнің құрдасым 79 жылы жаңағы жарыққа шыққан. Біз осы алдында бір жыл бұрын үлкен бір жоба жасағанбыз. Осыны алу үшін мен ресейлік интернет жаңа онлайн неге аукционға қатысып ұтып алған. Өзіңіз нені коллекция етесіз? Мен коллекция міне мынандай кішкентай балериналар. Ол әртүрлі, біреу керамика, біреу фарфор, біреу просто металдан болады. Жалпы мен жаңағы жақын араласатын айналадағы жақындарының барлығы білет. Сондықтан да міне бұлардың барлығы, мысалы мынау коллекция өзім сатып алған, бір коллекция тұрады. Ал мыналар әртүрлі, ол әркімнің жаңағы сыйға тартқан дүниелер. Мен тағы бір қатты өзіме бір мақтан тұтатын және өзімнің бір сонда аса көңіл бөлетін бұл кітаптар. Мен өзімнің мамандық жаңағы бойынша би туралы, жалпы сахна туралы кітаптардың барлығын жинауға тырысам жүрген жерімде. Мен үшін мысалға ең қымбат кітаптардың бірі міне Казахский народный костюм, сонау 53 жылдары шығарылған. Бірақ бір қызықтысы, бұл кітапты мен Өзбекстаннан сатып алдым. Өзбекстанның Ташкент қаласынан да. Қазір мысалы бұл кітаптарды бие туралы Өзбекстан елінен киімдер туралы да. Бұл кітаптар өкінішке орай қазір жаңағы қолда, жеке коллекцияларда. Қазір и жаңа кітап музей нелерде болуы мүмкін. Міне осы кітаптың өзі мысалға біздерге құнды дүние. Тарихы өте қызық, өзіміздің ұлттық киіміміз туралы кітапты Өзбекстаннан сатып алу былай қарағанда күлкілі сияқты, а былай бір жағынан өте мақтанышты, өйткені енді ол кезде жаңа не болған жоқ қой, шекара болған жоқ қой. А қазір өнерде шекара жоқ деген
осы дәлелде ойлайм. Көптеген кітаптар, бұрынғы өзіміздің аға буын әріптестеріміздің кітаптарымыз, қазіргі біздің мамандардың кітаптары, жалпы би туралы қандай дүние бар, елі болмаса грим, сахнаға тиісті. Соның бәрін алуға тұрсам. Қазір енді осы жерде мен көріп тұрғанда қазақы арнаметке толы бір ерекше затты көріп тұрым, ол бау басқыр, иә? Осы сұрал айта кетсеңіз, бұл қайдан келген жалпы дүние? Иә, кабинетке кірген адамдардың бәрін көзге түсетін осы бау басқырлар. Бұл мен үшін үлкен мұра, біздің семьядан, әкемізбен, шешемізден, арғы беті оның ата, кәкелерден, әжелерімізден қалған дүние. Бұл бау басқырлар біздің менің шешемнің өзінің қолынан шыққан дүние. Бұл даже былай жайлап қарасаңыздар, біздің семьямызда алты менің бауырымның аты жөні бар. Семьядағы солардың барлығы тоқылған. Мен ойлайтынмын, сол кездері менің шешем өте керемет болған, осындай дүниені сақтаған, оқысын тоқыған деп. Кейін келейінді өзіміз ер жеткеннен кейін бұл тоқу, өрмек тоқу, ши тоқу, басқұр жаңа шашпауларды жасаудың барлығы сол кездегі қыз баланың, әйел адам затының жалпы өзінің күнделікті тіршілігі екен. Яғни сол замандастар, сол 40-шы жылдар, 50-шы жылдардағы кісілердің барлығы дерлік осындай нәрсені тоқу, ол нормальный процесс болған. Енді биші арқашан бір тонуста жүру керек дейді, яғни өзіңіздің бишілеріңіз жеңіл жүру үшін, жалпы әрқашан формада болу үшін қандай рацион ұстанасыздар? Жалпы өздеріңізді күту туралы айта кетсеңіз. Мен әрқашан ойлаймын, и айтамын да, жалпы өзінің күнделікті расписаниесі толыққанды, яғни бос емес, былай айтқанда нагрузкасы бар кез келген сахна әртісі, ол биші бола ма, ол әнші бола ма, қажеттілігінше қоректену керек, қажеттілігінше. Мысалы, кейбіреулер айтады, бишілер сондай көп нәрсені қабылдамайды, үлкен жылқы сондай өте қиын не жағы диета ұстайды деп. Тағы да айтамын, нагрузка болса жоқ, наоборот қажет ету керек, алу керек. Өйткені физикалық тұрғыда біз энергияны только сол тамақтан аламыз. Сондықтан да ол бұл жерде ондай шектеу жоқ. Бірақ әркімнің өзінің генетикасы бар. Ол төл, әркімге төл нәрсе, ол басқалармен баламалауға болмайтын нәрсе. Сондықтан да керек емес нәрседен лишний калория жинақтап алатын геналар болады, тұқымы. Сондықтан да ол кісілер әрине өзінің жағдайына қарайды. Мен өзім басқа жаққа бармайық, өзімді айтсам, мен таңертең тамақтанамын, әбетте тамақтанамын, сағат 5-те қазақтың шайы бар. Одан кейін жұмысқа кірісіп кетемін, мен сағат 9-лардан кете 10-дарда шығамын кешкі. Мен сол кезде тағы да тамақтанамын. Яғни менде бір жаңағы шектеу жоқ. Не жегім келеді, соны жеймін. Там енді әрине әу бастан өзім кішкентай кезімде ол диетаның жаңағы мақсаты емес, майлы тамақтардан оларға мен көп әуел бастан жоқпын. Мен сенемін, сахнадағы адамдар мәңгі жас болады дейді. Мен ойлаймын, қартаюға уақыт жоқ. Өйткені сахна деген ол, сахнаға шығу, шығып қана қоймай, сахнада тұрау, или бірнеше уақыт сол жақта жүру, сол әлемде жүру. Ол үлкен еңбекті, және басқа мамандықтарға қарағанда, таңертең там 8-ден 12-ге дейін можно включить и отключить. Потом өз шаруаңмен айналыса бересің, сағат 3-те включить и кешкі 6-да выключить. Сосын ары қарай өз шаруа ондай емес, бізде круглосуточная работа. Әр қашанда міндетті түрде ізденіс, міндетті түрде ой, мүмкін физикалық тұрғыда мен сіздің қасыңызда отыру мүмкін, а менің ойым, менің өрісім басқа жақта.
айтқанда, күнделікті өмірде қаншалықты жиі осы тең жағасына келіп демалып тұрасыз? Прям күнде келем деп отырып айтпаймын, бірақ уақытым болса, міндетті түрде тең жаққа барып қатырсам. Үлкен концерттерден кейін, үлкен бір шараларды, жобаларды ұйымдастырғаннан кейін, ол міндетті түрде осы жаққа келу керек болады. Өйткені босайсың, өзіңді ауырыңды тазалайсың, өз өзіңді ретке келдіресің. Бір сонда бір табиғатпен қарым-қатынас және маған теңіз бір психолог сияқты сені тыңдай білет. Араласпайды, саған қарсы ештеңе айтпайды, сені просто тыңдайды. Мына шексіздік қарап тұрып, шексіздікті көргенде кейде өзіңнің жаңағы табиғаттың құдіреттілігі арқасында сен өзің кішкене орныңа түсесің. Ал енді осы теңізді осы қаланың Ақтауаласының бір баға жетпес қадірлі бір қасиетті жеріне бағалайды көбісі. Енді дәл осы теңізге арнап болсын, осы Ақтауда көрнекті әдемі жерлер көп қой, соған арнап белгілі бір шығармалар, туындылар бар ма? Жалпы би тілімен жоқ. Би тілімен қойған жоқпыз. Жалпы ән или болмаса жаңа вокалды хореографиялық шығармалар, олар бар. Тек қана просто би әлі жоқ. Қойғанда жоқпын, ол даже менің жоспарымда да болмапты. Бірақ менде бір студенттік кезден бір ой бар. Ол бірақ жүзеге асқан жоқ. Мүмкін әртүрлі себептер болған шығар, мен ол туралы айтпай қояйын. Мына мен теңіздің шетіне барғанда сол оқиғаның, сол бір құбылыстың көгері боламын. И жиі баруының себебі де сол. Толқын теңізбен жартас бар ғой, теңіздің жағасындағы тас, соның арасындағы махаббат. Вот олар вроде бы табиғат жағынан мүмкін емес нәрсе, бірақ сол бір-біріне өте қашық. Олардың махаббаты бір-біріне деген жаңағы өзінің орнын табады, когда табиғат жаңағы күрт жаман жағына өзгерген, дауыл, жел болған кезде олар бір-бірімен кездеседі. Когда ел, басқа адамдар или басқа тіршілік тығылып панас десе, олар рахаттанады. Ал наоборот, басқалар рахаттанып, тіршілігінің өзінің күнделікті тіршілігін десе, олар бір-бірінен алшақтайды. Вот сонда вот это вот сондай процесс мен немде болғанын. Бірақ мүмкін музыка жетпеді ма, мүмкін мен оны орындайтын бір сәт келмеді ма, мүмкін артистер болып жоқ шығар. Ол жағына мен әлі келген жоқпын. Сіз осы теңізден шабыт аламын деп жатырсыз. Тағы басқа неден шабыт аласыз? Мен үшін жалпы шабыттың басы, көзі ол әдемілік. Әдемілік ол музыка болуы мүмкін, ол бір оқиға болуы мүмкін, ол әртіс болуы мүмкін, ол біреудің мінезі болуы мүмкін. Әдемілік. Тек қана әдемі нәрсе ғана бізді шабыттандырады. Сол әдеміліктен алған вот жеңіл ғашықтық сезім саған генератор болады барлық нәрсеге. Ал шығармашылық тоқырау дегенге қаншалықты сенесіз және ұшырайсыз? Және одан қалай шығасыз? Шығармашылық тоқырау ол тек қана сені қоршаған адамдарға байланысты сияқты. Мүмкін адам емес, жалпы қоршаған дүниеге, ол сен атмосфераңа. Если сені қолдауы болмаса, или болмаса жасаған ісіңе қажетті материалдар болмаса, болуы мүмкін. Бірақ оның жауабы ол өзіңе байланысты. Сондықтан да мен прямо сондай депрессия болды деп айта алмаймын. Бұл қалай айтсам болады? Бұл құрбандық деген ол не? Құрбандық ол сенің таңдауың. Сені кез келген адам баласын ешкім жаңағы сен міндеттісің деп жасатай алмайды. Өзінің таңдауынан тыс нәрсені жасата алмайды. Біз құрбандық деп әңгіме айтқанмен ол менің таңдауым. Мен соны таңдадым, мен соған бардым. Кез келген уақытта. Сондықтан да бұны жаңағындай
трагедия қылып айтып керек емес сияқты. Жалпы бір сөзбен айтқанда, мысалға менің жасым қазір 43-те. Жаңа сіз өзі айтып отырсыз, 20 шақты мемлекетте болдық. Шетелдік әріптестердің де құрметі бар. Республикалық деңгейдегі біздің профессорлар, бес саласындағы мамандар үлкен, коллегалардың да, құдайға шүкір, Маңғыстауда би бар екен, жалпы Жорға би ансамблін, жалпы Серік Сәлиевтің шығармашылығы бар екен, мойындады, құрметтейді. Өзіміздің Маңғыстау жеріндегі аға буын, орта буын, артымыздан еңі жастарда мысалға бізге сені отыр. Ол былай қарағанда үлкен бақыт адами ғұмырдағы. Бірақ, бір сөзбен жаңын айтайын деп отырған, менің жасым қазір 43-те, жұмыс настолько сол жұмысты жасаудың несі, мысалға менің құрдастарымның уже не то что семьясы, олар уже ата, ене атанып атыр. Ал менде ол жоқ. Вот құрбандық деген бір сөзбен айтқанда, мені міндетсін, мені жаңағы заставить еткен жоқ қой ешкім. Ол менің таңдауым. Сондықтан да мен оған өкінбеймін, қызығамын, мақтанамын, мүмкін даже қызғанамын да. Өзіңізде, мысалы, кәсібіңіз өрге домалап, жемісін көріп жатырсыз. Не дегенмен де сол қызығушылық, енді жүре білмейсіз, қызығып, өзіңізде сол бақыты сезінгіңіз келеді бойыңызда, қалай екен ол деген сияқты дәмін татып көріңіз келеді. Жоқ, мына жерде мен бір сөз айтқым келеді. Сіз және біздің көрермендер ойлап қалмасын, мен бір жаңағы жалғыз қалған адам екен деп. Әрине, ең бірінші мен тағы да айтайын, негізгі кілт табыстың кілті. Сенің ол толыққанды гармония алған кезде ғана ішкі дүниең, жан жағыңдағы дүниең, көздеген мақсатының бәрі бір ортақ нәрсеге келгенде ғана табыс кілті болады. Да, таңдау кезінде ғана сен жаңағы құрбандық деп аталатын бір нәрседен жаңағы отказ етуге болады да. Бірақ мен жалғыз адаммын деп сезінбеймін. Менің жақсы көретін және мені жақсы көретін адам бар өмірде. Бірақ бұл біздің таңдауымыз, біз солай өмір сүреміз. Ол жаңағы семья құру, жаңа бала не істеу, ол әзір жоқ бізде. Біздің жоспарымызда ол жоқ. Бұл біздің шағын ғана костюм сақтау бөлмесінің бір шағын ғана бөлігі. Осы жерде біздің қазіргі күнделікті киетін, қазіргі жаңа киімдеріміздің сақталатын жері. Қолдан жасалған көп нәрсенің несі біз өзіміз жасаймыз, бас киімдер мысалға, мынау біздің дизайн ол өзіміздікі. Жасайтында өзіміз, мынау мысалға бас киім, бұл уже настап қараңыз ауырлығын. Бұл килограмм, мысалға, 5 килограммнан жоғары. Ол, бұл тек қана бас киім. Мысалға, бұл карнавал биінің мына бас киіммен бірге көйлек ол енді мынандай каблукпен билейміз. Ойлаңыз, қандай табандылықты, жігерлікті, үй күшті қажет етеді. Мысалға, мынау біздің соңғы тігілген киімдеріміз. Бұлның бір комплекттің бағасы 300 мыңдай болады. Бір комплектің, иә. Он алты, да. 16-дан адам болады. Кейбір кездерде 24 болады, 20 болады. Ол енді қойылған шығарманың жаңағы бишілеріне байланысты. Қойылған, қанша адамға қойылды, соған байланысты. Әртүрлі, мысалға бұл 300 мың болатса, кейбіреулер өте арзан болуы мүмкін. Ол кеткен материалға және жаңағы метраж жағынан, және матаның қымбат или арзандығына, және қандай көлемде тігілді. Біздің әріптесіміз, өте мықты дизайнер Тәрбие Айдынбаева тікті. Бұл кісі бізге мына дүниені бір апта жарымда тігіп берді. Және бұл күрделі комплект. Өйткені бұл костюмде мынандай шапаны болса, ішінде мынандай кәжекейі, көйлегі және екі түрлі бас киімі бар. Жалпы біздердің киім тігетін бұл өрнек сән үйі, Нұршақ,
жадо сән үйлер и тәрбе айдым байыва. Біздер 2009 ғой дейм, ұмытпасам, біздің коллектив Македонияға жаңа конкурсқа барды. Сол кезде, мысалға, бір бишімнің чемоданы басқа мемлекетке ұшып кеткен. Оны пока іздейміз, пока келеміз дегенше, даже бір уақыттарда алып келіп, дәл сол чемодан ұқсас, ашып қарасақ бізді кейміз. Қайтыдан жауып, қайтыдан жүр. Ақыр соңы конкурс аяқталғаннан кейін чемодан бізге келді. Мысалға, сол кездердегі ситуацияларда біз, мысалға, я помню, бір нені, біз шығыс бейін білуіміз керек, соны бір қазақтың кейімін бірдеме қылып, әйтер үлістіріп, сол жоқтан барды жасап, әйтер бір ситуациядан шыққандарымыз қазір, мысалға, есіме келіп жатыр. Сіз үшін би дегеніміз не? Қызық сұрақ. Би мені өзіне өте сенімді, әдемі, талантты, жан-жақты бай ететін дүние. Өйткені би арқылы мен осы сезімдерге жеттім десем болады, осылай сезінем десем болады. Өйткені би, енді мен кішкентай кезімнен арна басталды ғой, сондықтан да бұл менің ғұмырым деп айтуға болады. Енді ғұмырым деп айтатындай бір 50-60-қа келмесек те, бірақ жаңағындай сезім, өз-өзіме сенімділік, өз-өзіме жаңағы сондай бір толыққанды, полностью гармония алатын, сондай беретін дүние. Енді жорға би ансамблін қалаушысы ретінде әр адамның жорға десе сіз есіне түсетіні хақ. Ал енді осы жорға би ансамбліне бишілерді, болашақ жұлдыздарды сіз қалай таңдайсыз? Оларға қандай талап қоясыз? Ең бірінші адалдық. Адал биші ғана сенімен бірге көп нәрсеге барады. Сен оған сенімді боласың. Өйткені шабыт ол айтып келмейді. Келгезін кезде сен және айналағындағы жаңағы мамандар дайын болу керек. Сонда ғана жаңағы сәттін ұстап қаласын. Сондықтан да адалдық керек. Яғни күнделікті өмірдегі дүниелерден бірінші болу керек. Сондай фанат мамандарды мен жұмыс жасаған ол үлкен бақыт. Ал енді сіз өзіңіз туралы, мен кез келген адамнан биші жасай алам деп айта аласыз ба? Өйтіп айта алмаймын. Өйткені мен сиқыршы емеспін. Мен жаңағы жаратушыдан мықты емеспін. Табиғатқа қарсы шыға алмаймыз. Бірақ кез келген жас биге деген жаңағы құлшынысы бұрыннан пайда болған дүниеден бір сол уақыты жетіп жасқа қарамай бастап, мен үйренгім келет десе, біз үйрет аламыз маман ретінде. Өйткені біз біліміміз бар, қалай үйрету керек екен, неден бастау керек екен, бәрін біз білеміз. Система бойынша үйретуге болады. Бірақ ол, жаңа сіздің айтқанынан биші, мен үшін биші, ол сахнада жұмыс жасайтын кәсіби маман. Ол вряд ли. Түсінікті. Ал енді би өнерінде енді қыз жігіт деп бөлінбейді. Не дегенмен де қыздар мақсаты бұл өмірде ана болу, ана атану, жар болу. Енді осы сәтте тек қана ұстаз ретінде емес, сонымен қатар кәсіпкер ретінде жауап берсеңіз. Ансамбльде биші қыздардың болуы қаншалықты сізге жаңағыдай ұтымды болады? Енді ставка деп жатамыз ғой.
көбіне басқа салаларда ұлдарға ойып жатады. Өткені олар декреттік демалысқа кетпейді деген сияқты ғой. Осы мәселе жоқ. Да. Біздің ұжымда, жалпы би әлемінде жаңағы акцент ер адамдарға, акцент әйел адамдарға деген ол жоқ, өйткені бізде партия әртүрлі болады ғой. И қыз балалар да керек болады, ұл балалар да керек болады. Мысалы, көп деген менің әріптестерім бар, ұлдар жоқ. Тек қана қыздардан тұратын коллектив ұжымы. Ал кейбіреулердікі ұл мен қыз тең деген сияқты. Мен мысалға, менде ұлдар өте көп деп айта алмаймын. Сондағы бір 5-6 баламыз бар, қалғандары қыз бала. Жалпы жаңағы ана тану процесі, тағысын енді өмірлік процестер, ол жұмысқа үлкен кедергісін тегізеді. Мен маман ретінде или болмаса кәсіпкер ретінде айтатыным, ол әрине кедергі. Бірақ бізде система ғой, школа или болмаса ұжым болғандықтан кейін, кәсіби ұжым болғандықтан кейін, бір адам кетсе, оның орнына екінші адам бар деген бізде қағида бар. Яғни бос орын жоқ. Ал енді осы би әлемінде жасқа шектеу бар ма? Әрине. Ол қанша? Енді өкінішке орай сахналық ғұмыр да бізде бұрын 36-40-қа дейін ғана билеп, содан кейін уже пенсияға кететін. А қазіргі Қазақстанның жаңа еңбек несі бойынша өкінішке орай 60-қа дейін барамыз. Өз өміріңіздің жарты бөлігін осы би әлеміне арнады деп айтуға болады, е? Енді жас кезде би әлеміне енді қадам басып келе жатқан Серік пен қазіргі Серікті таңда салыстырғанда сол кездегі арман мақсаттарыңыз толықтай орындалды ма? Кішкентай Серіктің армандары орындалды қазіргі таңда. А қазіргі 43 жастағы Серіктің арманы орындалған жоқ. Ол үшін біз жұмыстанып жатыр. Арман сонысымен қызық қой, жеткізбейтіндігімен. Сол үшін сен еңбектенесің, сол үшін сен барға, бәріне баруға дайынсың. Сондықтан да қазіргі Серіктің арманы орындалған жоқ. Кішкентай Серіктің арманы давно орындалды. Ал қазіргі арманыңыз қандай? Қазіргі менің арманым толыққанды кәсіби ұжыммен үлкен қазақтың жалпы болмысын ашатын бағдарлама құрып, оның ішінде әдет құрпы, салт-дәстүрі, киім мәдениеті, музыкасы, тарихы, литература, жан-жақ, сурет, бәрін қамтыған үлкен спектакльмен әлемді аралау. Ал енді сіз кімнен үлгі аласыз? Және кімге үлгі болғыңыз келеді? Біздің кез келген ісіміз көпшілікке арналғаннан кейін, яғни халыққа арналғаннан кейін, басқа көрмендерге, басқа мемлекеттің көрмендеріне, жалпы көрмендерге арналғандықтан, әрине біз үлгі болуға тырысамыз, ол біздің міндетіміз. Ол жас жаңағы мөлшері жоқ, ол жастар емес, ол үлкендер емес, ол аға буындар емес. Бәрлігіне де үлгі болуға тырысамыз. Табысқа жеткен, өз саласында революция жасаған кісі мен үшін үлгі. Ал Серік Мырза, осылай бізге бір күніңізді арнап, кереметтей сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет айтамын. Алдағы уақытта тек қана шығармашылық табыстар тілеймін. Құрметті көрермен, осымен бір күн бағдарламасының кезекті саны осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.